Жаңөзенде өңір күйшілерінің қатысуымен мақамы мәшһүр Маңғыстау атты күй кеші өтті. Рухани кеште белгілі тұлғалардың шығармалары орындалды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Маңғыстау өнерпаздары Жаңөзенде бас қосып, туған өлкеміздің дәулескер күйшілерінің қазыналы мұрасы мен өнерін дәріптеді. Танымал күйшілердің халық арасында көп таралмаған туындыларын насихаттаған олар күйлерді нақышына келтіре орындады. Ақылбек Тасқараулы тізгіндеген шараға 15-тен астам күйші атсалысып, 30-ға жуық шығарманы көпке паш етті. Оларды қала және ауыл ақсақалдары, ұлттық өнер жанашырлары тамашалады. Маңғыстаудың күй өнерін зерттеп, зерделеп жүрген өңірдің азаматтары жалпы осы өңірдің тарихындағы айналымға енбеген әлі айтылмаған күйлерінің тарихын облыс өңірінде мақамы мәшһүр Маңғыстау атты атауменен күй кештерін өткізіп жүр. Міне сол кештің бірі бүгін Жаңаөзен қаласында өтуде. Жалпы қала халқынан тыңдағысы келген көрермендер де көп. Кеш халық үшін игілікті, жақсы кеш болады. Қала тұрғындары домбырадан бөлек қылғобыздың күйін тыңдады. Сонымен қатар әрбір туындының авторы мен шығу тарихы жайлы қысқаша мағлұмат беріліп отырды. Рухани кештен мол азық алған көрермендер өнерлі жандарға жоғары баға берді. Біз маңғыстаулық күйшілердің шығарған күйлері ғой орындалып жатқан. Өзімізге қазір ұнап жатыр, керемет, жақсы бір рухани кеш болып жатыр. Бұларға енді біздер мына орындаушыларға шығармашылық табыс тілейміз. Еліміз аман жұрт тыныш болсын дейміз ғой енді. Соның арқасы бәрде. Өнерлері әрдайым үстем болсын. Киелі мекенімізде кең таралмай көлеңкеде қалып қойған шығармалар жетерлік. Соларды жарыққа шығарып, елге таныстыру күйшілердің асыл міндеті. Өйткені ата-баба аманатын кейінгі ұрпаққа жалғастыру перзенттік парыз екені белгілі. Ажнат Қазиева, Бақытжан Ахметұлы, Дидар.